Грекияда өткен білім бәсекесінен семейлік оқушылар жүлделі оралды. Білімпаздар сайысында ТМД мен Еуропаның әр елінен келген дарынды жастар бақ сынасқан. Қазақстан намысын қорғау үшін байқауға еліміздің Назарбаев зияткерлік мектептерінің жоғары сынып оқушылары барды. Семей қаласындағы физика-математикалық бағыттағы зияткерлік мектептен сынға түскен 5 оқушы түгелдей олжалы оралды. Атап айтсақ, жас таланттар ғылыми идеялар мен ғылыми жаңалықтар топтық сайысынан 1-ші орын, математика ғылымы бойынша 2-ші орынды, физикадан 3-ші орынды еншілеген жеңіске жеткен оқушыларды Назарбаев зияткерлік мектебінің ұжымы өзгелерге үлгі етіп салтанатпен қарсы алды. Қазақстанның атағын шығарып, жақсы орындармен оралғанымызға өте қуаныштымыз. Менің ойымша енді бұндай жеңістер біздің мектепте әлі болады. Бұл тек бастамасы ғана. Болашақта осының барлығы бізге көптеген мүмкіндіктер береді деген үміттеміз. Во-первых, эта олимпиада была очень тяжелой. Олимпиада өте ауыр болды. Біз басқа елдерден келген мықты бәсекелестермен сынға түстік. Алайда сайысқа дейін көп жаттыққан болатынбыз. Бізді мектебіміздің ең үздік ұстаздары дайындап, нәтиже жақсы болды.